Қазақстан Республикасының ұлттық музейі «Алтын адам» тәуелсіз Қазақстанның нышаны тақырыбындағы үздік эссеге байқау жариялайды. Оған орта сыныптардың оқушылары қатыса алады. Байқау үш кезеңде өткізіледі. Қала, облыс, республика. Байқау қорытындысы Нұр-Сұлтан қаласында желтоқсанның 4-інде шығарылады. Бағалы сыйлықтар, ұмытылмас тәжірибе. Байқауға қатысуға өтініш қараша айының 1-іне дейін қабылданады. Тіркелу мен толық мәлімет altınadamworld.com сайтында. Қатысып, жеңімпаз атан.